Құрғақшылық қыспақ қалған Павлодар облысында мал азығын дайындау үшін төтенше жағдай жарияланбақ. Бұл үшін қазір қажетті шаралар атқарылуда. Сонда егін алқаптары күйіп кеткен диқандарға да көмек беріледі. Құрғақшылықтың салдарына шығынға батқан шаруалардың мәселесін кеше ұлттық арна жаңалықтарынан көрсеткенбіз. Ал бүгін мәжіліс депутаты Нұржан Әшімбетов өңір диқандармен кездесіп проблемаларына құлақ асты. Зейнолла Сәлменбаев биыл 30 мың гектарға дәнді дақыл еккен, құнарлы деген алқаптардың өзінен өнім ала алмаймыз дейді ол. Сол 30 мың 80% жанып кетті. Тоғайдан біз жаңаға шамындық ала алмаймыз көрім. Енді оның үстіне қырда жаңбыр болмағаннан кейін онда да мына келетіне тұра мандай мындай қырдың шөбін шаба алмаймыз. Оның үстіне салон болмайды. Оның үстіне фураж болмайды. Сонда бұл немене болады? Төтенше жағдай керек. Керек. Мәжіліс депутаты егін алқаптар бойынша мәселені облыс әкімімен талқылағанын жеткізді. Егіннің қанша гектары күйіп кеткен анықтау үшін бүгін аудандарға комиссия жіберілген. Қорытынды шыққан соң шешім қабылданады. Сондай-ақ диқандарға былтыр және биыл берілуі тиіс субсидиядан 10 миллиард теңге жинақталып қалған. Бұл қаржы да мәселені шешуге бағытталмақ. Бірнеше аудандарды өтіп шықтым, қарадым. Егістік өте нашар. Облыс әкімімен осы мәселені қараған кезде осы айтып отқаным, біз 2 миллиард теңге дейін осы субсидияға негізі дайынбыз беруге, бірақ ереже бойынша жаңа төтенше жағдайды жариялауымыз керек.